Жақсыға айтқан сөзің ем болады, ақылы надандардың кем болады. Жамандарға насихат айтқан сөзің жаңғырыққа шорменен тең болады. Жақсы әйел жігіттің кесектен соққан кентіндей, сары майға былғаған алуа шекер жентіндей. Жаман әйел көп ұйықтар. Көпті көрген ер жігіт көсем болар төселіп. Әлемге толса көкірек, ашылар кезі сананың. Өңкей жаман қосылса, шығарады егесті. Мәмілемен іс бітер, бас қосып қалса көп есті. Бақ пен дәулет тең келсе, адамның толар кемелі. Тумақ сүннет, өлмек парыз. Атыңа батса алтын ер, атып ұр да отқа жақ. Ынтымақ үлгі іздесең, қариясы басшы топқа бақ. Андысқан мына дүниеде біреуге біреу табашы, жігіттің бағы қайтады, ағайын жұртын алдаса. Бақ қонады ұл таңдап, қонар-қонар үй таңдап. Болымы жоқ бозбала бейнеттен қашар бұлтыңдап. Бағың барда жігіттер тоқталып сірә іркелмес, жұрт қарасын қызығып бәрекелді деп шіркінге. Көңіл мейман дүниеге. Сабыр ақылдың серігі. Жаман әйел жігіттің тайдырады табанын, тар қылады заманын. Жақсы әйел жігіттің жақсы қылар жаманын, ұшқыр қылар шабанын. Алғаның жаман жолықса, үйіңнің іші шаң болар, ісіңнің бәрі қам болар. Сол әлімен тұрмайды, киімін таңдап паң болар. Әңгіме жанжал қоздырар, өзгеден өзін оздырар. Жиынға киер жібекті тезек теріп тоздырар. Қай жеріңнен тойдым деп, не көрсетіп қойдың деп, тағы өзіңді жасқырар. Жаман болса әйелің, арманда өтер өмірің, артылғандай есекке. Бақ пенен дәулет тең келсе, адамның толар кемелі. Дәулетте біреуден көшіп, біреуге қона береді. Тіл өткір найза. Авторы Майлықожа Сұлтанқожаұлы, оқыған Кәрім Нұргүл. Білгеніңді жеткіз, бірақ ақыл айтуға талпынба. Айтылған нәрселерге құлақ сал, бірақ бәрін дұрыс екен деме. Ұмытпа, үнсіздік надандықтың, ал көп сөзділік білімділіктің нышаны емес. Бір кісіні төмен санау ақымақтық, өте жоғары санау да кейде қорқақтық. Қапаланба, ешкімге істегені ісі үшін ашуланушы болма. Керісінше, саған опасыздық жасағандарға рахметіңді айт, олар саған адал болуды үйретті. Өтірікшілерге де алғыс айт, олар саған шындықты көруге көмектесті. Бақытсыздарға дұға ет, олар саған бақыттылықтың не екенін тереңірек түсінуге септігін тигізді. Баршасын сүй, әрқайсысы сенің өміріне мән қосады. Қара, ақты көруге жәрдемші, өмір сонысымен де қызық. Жан-жағыңа қарағаныңда айнала түнек болса, тағы да бір қара, бәлкім жарық өзің шығарсың. Көңілім тіліме, тілім көңіліме ренжулі. Көңілім сезімдерімді жеткізе алмайсың деп ренжиді. Тілім жеткізе алмайтын нәрсені ойлайсың деп ренжиді. Гүл дегенің не тәйірі, 4-5 тікен, сосын жапырақ. Өмір дегенің не тәйірі, 4-5 тыныс, сосын топырақ. Біреуден кемшілік іздеп, таппаған кезің болды ма? Дауысыңызды емес, сөзіңізді көтеріңіз. Жақсылық ізде, туралықты ізде, әсемдікті ізде, бірақ кемшілік іздеме. Басқалардың кемшіліктерімен шұғылданатындар өздерінің кемшіліктерін көрмейді. Жүрек теңіз, тіл жаға, теңізде не бар болса, жағаға сол шығады. Ертең істеймін, ертең істеймін деме, бүгін де кешенің ертеңі еді, не істей алдың? 100 тіл білсең де сені түсінбейтіндердің жадында бәрібір тілсізсің. Жомарттықпен жәрдем беруге сарқырап аққан су сияқты бол. Мейірімділік көрсетуде күн сияқты бол. Басқалардың кемшілігін жасыруда түн сияқты бол. Ашумен қызбалықта өлі сияқты бол. Кішіпейілділікте топырақ сияқты бол. Кең пейілділікте теңіз сияқты бол. Өзің қандай болсаң, сондай көрін, немесе қалай көрінсең, сондай бол. Мына дүниенің өсегі тозаң сияқты, жан дүниеңнің айналасын жауып қалады. Сен ақыл есіңді жинада үндемей жүруді әдетке айналдыр. Ақымақ адам әркімнің өлгенін ести тұра, өзінің өлетіндігін еш есіне алмайды. Раушан гүлдің досы тікенек. Достыққа дұшпандық қылған адам оңбас. Алланың бергені де, бермегені де сынақ. Әдеп, әдепсіздердің әдепсіздігіне сабыр ету. Алламен бірге болған соң, өлім де, өмір де хош. Айналар әртүрлі болады. Жүзін көргісі келген айнаға қараса, өзін көргісі келген ішкі дүниесіне қарар. Жарлылығын жасырған жарымас. Ақша ашпайтын құлып жоқ. Ақшада көз жоқ. Арық атқа қамшы жау, жыртық үйге тамшы жау. Ит арық болса ауылдың намысы. Алтынды тот баспайды. Тар киім тозғақ. Түк таппаған тұз жалар. Жұтаған шүкірге тоймайды. Барлық жарастырады, жоқтық таластырады. Тамыр тартқан тарықпас. Ашаршылықты көп көрген өзі тоймай мәд емес. Аш атасын тыңдамас. Түйесі жоқ ауылға тайлақ атан көрінеді. Кедейге өлең айтқан да шығын. Қалтасында тиыны жоқ, түйенің тісін ашып көреді. Аузы қисық болса да байдың ұлы сөйлесін. Еліктің мойнын оқ кеседі, ердің мойнын жоқ кеседі. Қарны ашқанға қара нан да май татыр, шөлдегенге қара су да бал татыр. Базар бай, алушы кедей. Базар ақшалыға базар, ақшасызға назар. Қарыз қатынас бұзады. Адамды тарлық шынықтырады, адамгершілікті барлық ұмыттырады. Байдан пайда арылмас, қудан айла артылмас. Тіленшіге жел қарсы. Бай атқа мінсе құтты болсын дейді, кедей атқа мінсе қайдан алдың дейді. Байға жағынам деп жарлының тоқтылы қойы шығыпты. Қасқыр байлағанға көнбес, шошқа айдағанға көнбес. Есікті қанша ұрсаң да ат болмас. Тікенек шыққан жерге тікенек шығады, гүл өскен жерге гүл шығады. Жаман болатын жігіт шегіншек келер. Желмен жарыспа, көлеңкеңді қума. Қарға мақтанып сұңқар болмас, есек мақтанып тұлпар болмас. Арықты мінгенше аяғыңа мін. Айды етегіңмен жаба алмассың. Есек барға саналса да малға саналмайды. Ағаш қисығын тез түзетер, адам қисығын көр түзетер. Шыбынға шоқпар көтермес болар. Дария жанынан құдық қазба. Оқ жетпес жерге қылыш суырма. Өткен іске өкінбе, жетпісті қума. Өткен іске өкінбе, жетпесті қума. Қолын көтермейтін шоқпарды беліңе байлама. Өз сөнейін деп тұрған өзі сөнейін деп тұрған отқа су бүркітпе. Біреу қыз алып қашады, біреу құр лағып қашады. Қашпаған сиырдың уызына қаратып. Әлін білмеген әлек. Есепте бар да санда жоқ. Жаманға айтқан ақыл, жапанға айтқан оқпен тең. Балда сабынан озбайды. Қамысты жаққанмен шоғы болмас, кек суды ішкенменен тоғы болмас. Артық қылам деп тыртық қып. Жапалақ сипағанмен сұңқар болмас. Мың қайғы бір борышты өтемейді. Сөзіңді айт ұққанға, айтып айтпай не керек, Құлағына мақта тыққанға. Ит үреді, керуен көшеді. Ит балалап сауын болмас, бұлт болмай жауын болмас. Татарға тілмаш не керек? Төбелестен кейін жұдырық. Толмасқа құйма, тоймасқа берме. Шөптің басы жел тұрмаса қимылдамайды. Тек жүрсең, тоқ жүрерсің. Мұрын болмаса, екі көз бірін-бірін шұқыр етеді. Ұрыс бар жерде ырыс тұрмайды. Сүзеген бұқа мүйізін жасырмайды. Оқтаулы мылтық мың күн тұрса өзі атылады. Қияңқы байтал екі айғырды қысқыстырады. Қияңқы байтал екі айғырды қырқыстырады. Қылыш түбі ұрыс. Қылыштың міндеті кесу, қолдың міндеті шешу. Күшті қауіпті емес, кекшіл қауіпті. Итпен ит ырылдасса, тамағының тоқтығы. Жігітпен жігіт қырылдасса, ынтымағының жоқтығы. Күндес күнде өш. Ел болам десең, достас, қор болам десең, қастас. Оң қолыңа сол қолың ара шашы болсын. Алысты жақындататын ат, жақынды алыстататын жат. Ұрыспай айырылған ұялмай қосылады. Екі кісі сығылысса, бір кісілік орын бар. Дастархан басында отырып, қонақ аяғын алысқа көсілмес. Есекке күміс ер жараспас. Тоқал ешкі мүйіз сұраймын деп құлағынан айырылыпты. Әншейінде ауыз жаппас, айт дегенде ауыз ашпас. Сүт сұрай келіп, шелегіңді жасырма. Сыпайы сырын жасырмас, пұшық мұрнын жасырмас. Көптен дәметкен аздан құр қалар. Көрпеңе қарай көсіл. Қойға қоңырау жараспас. Жуас түйеге әркім ие. Бір киікті бір тау аш қылмайды. Аштан өлмей, көштен қалмай.